Сәлеметсіңдер ме оқушылар? Бүгінгі сабақтың тақырыбы Сұлтанмахмұт асқақ арманды ақын. Ал енді оқу мақсатына тоқталатын болсақ, эпикалық шығармадағы автор бейнесін анықтау. Оқушылар, келесі тапсырманы орындау үшін шапшаң қимылдауларыңыз қажет. Ортада Сұлтанмахмұт торайғырып деп берілген, айналасында күннің сәулесі сияқты ұяшықтар шашырап тұр. Осы ұяшықтарға Сұлтанмахмұттың кім екендігін жазасыздар. Қараңғы қазақ көгіне өрмелеп шығып күн болам. Қараңғылықтың көгіне күн болмағанда кім болам? Мұздаған елдің жүрегін жылытуға мен кірермін. Еңбек бейнет тарауа рахатқа сарқылар. Қыздырып күннің қарауы надандық теңізі тартылар. Орны отайып көгерер, қызықын жайлап ел көрер. Тұрмыс тағдыр бірі де бұл мақсаттан бұралмас. Қаһарман Рүстем әлі де бұрам деп жолда тұралмас. Салынған жардың күлісі алдандырмас бірісі. Өлеңнің аудио нұсқасын тыңдап болсаңыздар, сөз маржанға назар аударыңыздар. Бейнет, азап, мехнат, машақат деген мағынаны білдіреді. Рақат, керемет, ғажап, ғанибет деген мағынаны білдіреді. Сарқылу, ақтарылу, барын салу деген мағынаны білдіреді екен оқушылар. Енді шәкірт ойы өлеңіне сатылай кешенді талдау жасаймыз оқушылар. Төменде үлгісі берілген. Бірінші авторын жазамыз, екінші өлеңінің тақырыбын жазамыз, яғни көтерілген мәселе. Үшінші жанр түрін табамыз, қандай жанр екендігін. Төртінші өлеңнің идеясын анықтаймыз. Бесінші өлеңнің шумақ санын жазамыз. Алтыншы өлеңдегі әрбір тармақ санын жазамыз. Жетінші бунақ санын жазамыз. Сегізінші өлеңнің әр жолындағы буын санын табамыз. Тоғызыншы ұйқас түрін анықтаймыз. Оныншы әдеби теориялық ұғымдар, троп немесе құбылту түрлерін табамыз оқушылар. Есте сақтаңыз, автордың бейнесі әдеби шығармадағы жазушының өз тұлғасының көріну қалпы. Автордың идеялық нысанасы, көзқарасы, ұғым түсініктері, наным сенімдері, көркемдік принциптері, суреткерлік шеберлігі, бәрі кең, толық мағынасында. Әрине, шығарманың өн бойынан, бүкіл құрылыс бітімінен, идеялық көркемдік сипатынан танылады. Оқушылар, оқу тапсырмасына құлақ түріңіздер. Шәкірт ойы өлеңінде автор бейнесі, ақынның көзқарасы бар ма? Оны өлеңнің қай жолдарынан байқадыңыз? Ойыңызды 7-8 сөйлеммен дәлелдеп жазыңыз.